Ал көптен күттірген қонағымызбен танысып өтейік. Көрермен арасында Нагимуша есімімен жақсы таныс желі жұлдызы Вайнер актриса Нагима Настевич. Ал Нагимуша, біздің шақыртуымызды қабыл алып, студиямызға келгеніңізге көптен көп рахмет. Сіздерге үлкен рахмет шақырғандарыңыз. Көңіліңіз қалай? Қобалжып тұрым, сәл. Бірақ енді қобалжымаңыз, камераға қарап тұрып бір өзіңіздің сүйікті көрермендеріңізге сәлем, мен қобалжып тұрған жоқпын деп қанекей. Иә, мен қобалжып тұрмын, саламатсыздар ма? Нагимуша неге қобалжып тұр? Себебі бүгін біздің ревью бағдарламасына келіп, керемет жаңалығымен бөлісейін деп жатыр. Бұл эксклюзивті сұхбаттардың бірі болады демекшімін. Себебі енді біз сенің жаңа тегіңе әлі үйрене алмай жатырмыз, көбінесе Нагима Ахметова деп үйреніп қалғанбыз. Енді жеке өмірің жайлы сұрақ болады дәл қазір. Күйеуің жайлы айтып берсең. Жаңағы тегіңді не үшін ауыстырдың? Күйеуім орыс. Неден бастаймын? Болды ғой онда, орыс. Иә, болды ғой, сонымен басталды, бітті. Түсінікті. Аты Александр. Біз сонымен бірге 10 жыл болды танысқанымызға. 10 жыл. Иә, 10 жыл. Махаббат десеңіз. 15 жасымызда біз бірге Бурабай қаласындағы Балдәурен деген ойын сауық орталығына демалуға бардық. Иә. Сол кезде бір отрядқа түсіп, бірге танысып, 2 апта сөйлестік сол жақта. Сосын білмеймін, бір жылдай сөйлескен шығармыз. Сосын ол Қостанайға кетті, мен Өскеменге кеттім. Сонымен біздің араласқанымыз бітті. Қалай бір-бірлеріңізді таптыңыздар? Бір 10 жыл араласып, 2 апта араласып, сосын араласпай кетпей қайттан бір-бірін қалай тауып отырсың? Бір жыл бұрын біз Европаға жұмыспен барған едік. Сонда мен ойладым да, ол Прагада қазір. Қашан менде осындай мүмкіндік болады деп. Менің апарған кісілерге барып сұрадым. Не болады егерде мен қазір Австрияға бармасам, Чехияға өзім жалғыз кетіп қалсам деп. Барып сұрадым. Жарайды, бара бер деді, 2 ақ күн болса түк өтпейді. Мен оған жаздым, дерекке жаздым. Кездесейік? Иә, 10 жылдан кейін мен оған жаздым, кездесейік. Мен қазір Чехияда боламын. Лагерде мен сені бір затымды ұмытып кетпедім, сол. А оның Чехияда екенін қайдан білдіңіз? Мен білдім ол 15 жасынан, 16 жасында Чехияға оқуға түскенімен білдім, естідім. Сол жақта ма, нақты білген жоқпын, бірақ жазған кезде уже нақты түсіндім. Жарайды, ол жайлы қазір алдыңғы уақытта сұрайтын боламын, Нагимуша, міндетті түрде. Қазір бір күшті сұрағым бар. Шынымды айтсам, карантин кезінде сүйіктіңнің онлайн сөз салуы трендтен түспеді. Мойындау керек. Интересінді. Қыздардың барлығы стористарына репост жасап, это так мило деп. Өздерінің жігіттеріне намек жасап тұрсың ғой. Иә. Жалпы ол сәтті өзің де күтпеген сияқтысың. Қандай сезім болды, сол жайлы бөлісе кетсең? Көрермендерге өте қызықты. Негізі мен күтпеген едім, сосын маған звондады. Жоқ, мен картоп емес, өзіме не надувной бассейн алғанмын, не круг суға түсетін. Соны таңдап тұрған кезде. Сол кезде таңдап тұрған едім, ол маған звондайды. Сосын сұрақ қойды, боссың ба? Иә, бос дедім. Онда күйеуге шықсай маған бос болды. Жаққа қарасай, мен бе қарадым. Ұнай ма дейді, ой, мен саған бір нәрсе айтайын деп, сөз салды, күтпеген едім. Нагима, кезінде сен алып қашқан пранк видеоны көрмеген адам кемде-кем шығар. Сонда сен айтқансың, менің әкем өте қатал кісі деп, әкең өзге ұлт азаматына тұрмысқа шығуға қарсы болған жоқ па? Біріншіден қарсы болды, бірақ қатты бір қарсы болған деп айта алмаймын, өйткені біз бүкіл жанұямызбен бірге Европаға барған кезде ол бізге Италияға ұшып келді. Сонда әкем Сашамен... Әңгі бәрі шетелде екен ғой, қараш. Яғни ол кісілер таныс. Иә, Сашамен? Бірінші танысты, сосын танысқаннан кейін олар бір-біріне ұнады. Папаға ұнады, ол жақсы бала деді. Ол кішкене қазақша сөйлейді, түсінеді. Иә, сол Қостанайдың бауыры сондай. Қай жақта жұмыс жасайды? Қазір ол Чехияда. Дипломатиялық құқық деген мамандық. Чехияда, иә? Иә, Чехияда жұмыс жасайды. Қазақстанмен қарым қатынасы? Иә, қарым қатынасы, Чехия мен Қазақстанның қарым қатынасына жауап беретін адам. Өте тамаша. Жалпы сенің жақындарың бұл жаңалықты қалай қабыл алды? Жылады менімен бірге, бәрі қуанып, ешкім мүлдем сенбеген ғой. Осы қыз күйеуге кетеді.
Сен ба? Керемет. Сен кетсен, енді біз кетеміз. Вот. Сондай. Я ұлттың жаманы жоқ дейді. Сондықтан да менің ойымша ешқашан қарсы болудың қажеті жоқ. Ең басты екі жас бір-бірін қатты сүйсе болғаны. Дұрыс қой? Дұрыс. Нағима, карантин кезінде қуанышын шағын ғана атап өткен қалыңдық сен ғана емессің. Сюжетке кезек берейік. Карантин кезінде дүркірете той жасамай қуанышын тек ет жақындармен бөліскен отандық жұлдыздар жетерлік. Мәселен, екінші жартысын жолықтырып, тұрмыс құруға бекінген Мөлдір Әуелбекова үлкен тойсыз неке қиюмен ғана шектелді. Еске салсақ, өнер иесі бүгінге дейін отағасының жүзін жасырып келеді. Пандемия өршімесе актриса Дарья Александрова екінші рет ақ көйлек киер ма еді. Алайда ол карантинде неке қию туралы куәлігін АХ бөлімінің арнайы терезесінен алуға мәжбүр болды. Бүгінде Даша күйеуіне сәби сыйлауға дайындалып жүр. Ал джиу-джитсудан әлем чемпионы Мөлдір Мекенбаева некесін Доминикан Республикасында қиюды армандаған-ды. Тіпті тойға келетін қонақтарға ұшаққа билетін де алып қойған. Алайда Бекеш карантин кесірінен Алматыға тек ет жақындарын жинап, ашық аспан астында той жасады. Режиссер Ақан Сатаев тұңғышы Мәриямды үй жағдайында қазақы дәстүрмен ұзатты. Актрисаға әуелі сырға салынса, кейін жастар мешітке барып ақ некесін қидырды. Ал карантин жеңілдетілген соң Мәриям мен жары Есболат балайын атап өтуге Түркияға аттанды. Айтулы сәтті тек санаулы адаммен өткізсе де Тимур Балымбетовтың да неке қиюы көптің есінде. Тележүргізуші маңызды күнде жанында болашақ жары Лаура мен куәгерлері ғана болғанын қалаған. Бұл күні қыз жолдас пен күйеу жолдас қызметін Әлиуқапов пен Ағырке Бүркітбай атқарған еді. Нағима, енді Нагимуша, вашенді, біз Нағима дейір. Үйден егісі Нағима дейма? Иә, Нағима дей береді. Нағима. Сондықтан да мен де солай үйдегідей. Нағима, күйеуің, екеуің қазір екі сияқтысыңдар. Өткенде инстаграмымыздан көріп қалдым. Ұшып бара жатыр не деген қимастық, махаббат. Қиын, қиын. Ақтауға демалып қайттыңыздар одан кейін. Завтра уезжайды. Сынған жүректер. Күшті, болашақта қай елде жалпы өздеріңіз тұруды жоспарлап жатырсыздар. Сіз Чехияға ұшып барасыз ба әлде ол жігіт осында қайтадан жұмысын ауыстыра ма? Жоқ, біз Чехияға көшіп кетеді. Бүгін көшіп кетеміз деген ойдамыз. Жезде мұқтап тұр ғой. Әке шешен қарсы емес. Қарсы емес. Қарсы болды. Қыз жат жұрт қой. Ал өнер жағы қалай болмақ? Мен ойымша ол ешқандай қиындық емес. Өйткені бүкіл жұмысым қазір менің ол интернет желісінде қайда болсам да. Айтпақшы, мен кеше ғана инстаграмды ашып қарап отырсам, күшті суреттер салғансың тойдан. Рахмет. Жалпы фотосессия кімнің идеясы болды? Ой, бәрі менікі болған негізі. Ой, ой, ғана төлеген. Альбом ол, ревюді көрмек. Ане, ол төледі. Ой, ғана төледі, бейбе. Бізге мынау керек, ой, мынау деп бәрін салып жіберген, ақшасын берген. Нагима, осы тұста саған тағы да бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы, Саша, жездемізді айтып отырым. Сенің вайндарының барлығын көріп шықты ма? Бәрін қарап шықты. Біз омен енді қайтадан сөйлеген бастағанда ол маған айтқан, менің негізі бірінші ойым, сенмен бір 10 жыл болды сөйлеспегенімізге 10 жыл болды. Бірінші ойым сені осы танымалдық өзгертіп жіберген ба деп ойлаған. Қорққан, иә, қорққан. Мүмкін мен жұлдыз ауру деген сияқты. Жұлдыз ауру, иә. Жұлдыз ауыр мен ауыр қалған ба деп ойлаған шығар, сөйтіп айтты маған. Біз дәл қазір сенің алғашқы вайндарының біреуін көреміз. Тамашалайық. Қарамай қояқшы. 9-1-1. Немене? Алло, это служба спасения. Я не знаю, где я. Помогите, пожалуйста. Я один. Прям один, сынба? Один, я один, девушка. Қатын бар ма сенде? Какая қатын? Айжа, әкеш көркен. Алло, алло. Девушка, алло. Қазір біз білеміз, тек қана вайн түсіріп емес, сенде көп фильмдерге шақырып жатыр, сол киноның бірі ол «Больше, чем кино» фильмде эпизодқа түскенсің. Шақыртуыны қалай алдың, кастингтен өттің ба, әлде қалай болды? Қателеспесем, режиссер Асқар Бейсенмин, иә? Иә, Асқар ағаның шақырған бейнебаяны, сол мен үшін бір ең үлкен рөлі, бір керемет, мен прям кадрда көп рет көрінгенім, сол
фильм болған. Қабылдағанда негізі ол мен үшін өмірдегі бірінші рет деген бірінші тәжірибем болды. Иә. Сонда маған ұнады. Өте үлкен айырмашылықты сездім. Не өзің жалғыз жұмыс дегенде бір нәрсені түсірген кезде, әлде сен үлкен площадкада жұмыс жасаған кезде, үлкен командамен өте үлкен айырмашылық. Маған ұнады. Білуімізше, ТМД елдеріне Вайн деген ұғымды енгізген Паша Микстің өзі сізді Мәскеуге шақырды, сіздің осы барғаныңызды. Иә, Мәскеуге шақырған ол ең бірінші адам болатын. Шақырып, негізі вайнерлердің арасында ол жігіт өте деген мықты адам енді. Сол кезде ол кәдімгідей қарсы алып, көмектесіп бірінші кезде жобаларды бірге түсірейік деп. Ал енді келесі кезекте ойынға берсек, біз келген қонақпен міндетті түрде ойын ойнап, көңіл күйін көтеретініміз бар. Ал енді ойынның шартын айтып береміз. Қазір біз сенің Инстаграмға жариялаған ең алғашқы фотоңды бірге көрсек. Сен осы суреттің қайда, қашан түсірілгенін айтып берсең. Салмағым 45 килограмм. Уф, керемет, не деген әп-әдемі қыз. Ең басы салмақ есімізде. Салмақ точно есімде. Ол 2015 жыл, мен деп ойлаймын. 42 ай ма, әлде тамыз. Біз... Жас сияқты ғой. Енді біз Қызылордадан өтіп бара жатқанбыз. Біз жануя мен бірге бәріміз машинамен Сочи қаласына барғанбыз. Дәл осы суретті қай жылы, қай күні Инстаграмға салғаныңды айтуың тиіс. Егер де ұмытып қап айта алмай жатсаң, онда өміріңде болған ең ыңғайсыз оқиғаны бізге айтып беру қажетсің. 2015 жыл тамыз дей салайықшы. Тамыздың аяғы 25 пен ана бірінші қыректің аралығы деп айта салай. Мінекей дұрыс жауабы шығады. 2014 па сонда? 2014 жыл 2-ші 42. Енді өкінішке орай, Нагимуша, сұраққа дұрыс жауап бере алмадым дегенмен бір жыл болса да, енді өміріндегі ең ыңғайсыз оқиғаны айтып берші бізге. Бәріміз кәдімгі шалқамыздан құлайтындай. Менің туған апайым бар, тоғызбақ ойнадық. Мен оған айттым, сен шықпа, отыр деп. Иттің будкасынан шыққан жоқ, сол бойы ұйықтап қалды сол жерде. Мама, папа оны бәрі іздеген кезде, мен ешкімге айтқан жоқпын ол қайда. Мен білетін едім, бірақ ешкімге айтқан жоқпын. Әрине, Нағимаша, бұның барлығы қалжын, көрермендердің және өзіміздің көңіл күйіміз үшін бұның барлығы. Жаңа айтып өткендей, сізге тілейтініміз тек қана шығармашылық табыс, және де жеке өміріңізде бақытты сәттеріңіз көп болсын дегім келеді. Алтындай уақытыңызды бөліп, және де студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге көптен көп рахметімізді айтамыз. Ал біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Ревью Ньюспен бірге болыңыздар. Саналы сәттен кейін Патруль телехикаясын жіберіп алмаңыздар. Сау саламатта болыңыздар. Жүргізушілердің әсем образы үшін Сандебек Сырға сұлулық салоны мен MSQ брендіне алғыс білдіреміз.